Қайырлы күн, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат қызметі, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурдо дармада Самал Нұрым. Бокстан әлем чемпиондары елге оралды. Оларда Елорда халықаралық әуежайынан бір топ жанкүйер күтіп алды. Қазір Ташкенттен былғары қолғап шеберлерін екінші легі мінген ұшақ келіп қонды. Толырақ студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Асылбек айтуға дайын. Асылбек, сөз өзіңізде. Кешар Гармангүл, я түскі бірде ең бірінші лек келді. Олында Қазақстан ұлттық құрамасының бас папкері Мырзағали Айтжан бастаған осы әлем чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегері бар. Яғни нақтырақ айтқанда Асланбек Шымбергенов, сондай-ақ Махмуд Сабырхан және әлем чемпионатының күміш жүлдегері Дулат Бекбауов келді. Жарыстан алған әсерлермен бөлісіп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Ұлттық құраманың бас папкері 10 жылдан кейінгі қайталанып отырған нәтиже және көмілінен шыққанын айтып өтті. Одан бөлек чемпионатқа боксшылардың іріктеуі өте қиын болғанын айтты. Өйткені бәсекелестік сонымен бірге боксшылардың да көп болғанын айтады. Олардың ішінен тек қана мықтылары, сонымен бірге ішіндегі жас дарындылар ғана таңдалып алынған екен. Сонымен бірге осы жалпы біріншілік жеңімпаздарына Айбат ұйымы тарапынан бірінші орындарға 200 мың ақш доллары, екінші орынға 100 мың ақш доллары берілген болатын. Одан бөлек мемлекет тарапынан әрқайсына алтын жүлде алғандарға 15 мың ақш доллары, ал күміс жүлдегерлерге 10 мың ақш доллар беріледі. Сонымен бірге Қазақстан бокс федерациясының басшысы да бұған дейін жеңімпаздарға 100 мың ақш долларын беретін айтқан еді. Сонымен бірге қазір осыдан бірер минут бұрын осы әлем чемпиондары мінген ұшақтың екінші ұшақ кеп қонды. Қазір менің қасымда әлем чемпионатының ең жас чемпионы 19 жасар Санжар Ташкенбай тұр. Санжар, жеңісіңмен алдымен құттықтаймыз. Жалпы осы ойын туралы қысқа нұсқа айта кетсең, жалпы қандай қарсыластар өзің үшін ең мықты болды? Біріншіден ассалаумағалейкум. Жарыс ойдағыдай, Аллаға шүкір, жеңіске жеттік, елге алтын алып келдік. Қарсыластар 4 жекпе-жек өткіздім. Төртеуінде әрқайсысы өзінің қиындығы бар. Айта кететін болсақ, бұл финалда ресейлік қарсыласыммен шықтым, кейін қиындыққа соқты, кішкене ыңғайсыз болды, бірақ ойдағыдай тактика ағайлармен тактика ойып жеңіске жеттік, Аллаға шүкір. Енді олимпиада ойындарына бару жоспарда бар ма? Сондағысы тек қана бір жыл ғана уақыт қалды. Енді әрине әркімнің, әр спортсменнің спортқа деген кейінгі мақсаты олимпиада чемпион болу. Мен де мақсатым Алла қаласа олимпиада чемпион болу. Енді бағымды сынаймыз, бақ шаба ма, ат шаба ма дейді. Енді адам деген емес, Алланың деген болады. Енді әрекет жасаймыз, бақ етеді. Санжар, енді білеміз, сенің салмағың олимпиадада жоқ. Жалпы енді басқа да жаңаға сенің осы ұлттық құрамада болған Махмуд Сабырхан бар, Сәкен Бибісұлы да осы келесі жылғы болатын олимпиада ойындарынан үміттілердің бірі. Сен де өзің салмаға ауыстырып осы олимпиадаға қатысуды жоспарлап отырсың ба? Иә, әрине ағай, мен ол жағын енді келісеміз, әлі дұрыс талқылаған жоқпыз. 51-ге алысатын ойымыз бар, Алла қаласа сол жоспарларымыз бар. Көп рахмет саған, тағы да сәттілік тілейміз. Әлемдік жарыстарда топ жарылуыңа шын жүректен тілектеспіз. Қымбатты көрермен, соңғы жаңалықтар бойынша 2024 жылғы бокстан әйелдер арасындағы әлем чемпионаты осы Қазақстанның астанасында өтетін болды. Сонымен бірге боксшыларымыз алдағы 42 айында өтетін Азия чемпионатына осы аздаған үзілістен кейін өздерінің дайындықтарын бастап кететін болды. Армагүл, мендегі бар ақпарат осы, сөз өзіңде. Рахмет, Асылбек. Иә, ұлттық құраманың әлемдік додадағы толағай табыстары ел мерейін үстеп етті. Танымал боксшы Геннадий Головкин бокстан ұлттық құраманы Өзбекстанда өткен дүбірлі додадағы табысымен құттықтады. Қазақстан құрамасын Ташкентте өткен бокстан әлем чемпионатындағы тамаша нәтижесімен құттықтаймыз, деп жазды спортшы инстаграм парақшасында. Танымал қазақстандық әнші Димаш Құдайберген де қазақ боксшыларының фотосуретін жариялап, жүлделермен құттықтады. Мен біздің спортшыларымызды 4 алтын және 1 күміс медальмен құттықтағым келеді, деп жаздым белгілі әнші. Ұлт намысын ұран еткен боксшыларымыз ерледі. Өзбекстанда өткен әлем чемпионатында қазақ қоржынына 4 алтын 1 күміс медаль түсті, жаңа айтқанымыздай. Бұл кейінгі 10 жылдағы үлкен жетістігіміз. Шаршы алаңда шаршауды білмейтін былғары қолғап шеберлеріміз ұлттық құраманы командалық есепте екінші орынға жайғастырды. Әлем біріншілігі туралы Айбек Намазбаев айтсын.
Әлем біріншілігінің алғашқы финалдық бәсекесінде қоржынға 2 жүлде түсті. 48 келі салмақтағы Санжар Ташкенбай Грузия өкілі Сахил Аллах Вердовидан басым түсіп алтын алды. Ал 67 келі салмақтағы үмітіміз Дулат Бекбау жергілікті асықоджа Мойдин Худжаевтан айласын асыр алмады. Жекпе-жек басыла салысымен алға ұмтылған Дулат қателікке бой алдырды. Нәтижесінде жеңіс жергілікті боксшының еншісінде кетті. Финалдық кезеңнің екінші күні үш боксшымыз өнер көрсетті. Алдымен Ташкент төріндегі шаршы алаңға Махмуд Сабырхан шықты. Сәтті ойластырылған тактика, жүйелі комбинациялық соққылар нәтижесін берді. Өзбек боксшысы 2 мәрте нокдаунға түсті. Бұл жерде мен ақ жеңіске жеткен жоқпын. Аллаға шүкір, қазақ елі және құрама командамыз, бас бапкеріміз Мұрзағыр Айтжанов ағамызға және жеке бапкерім Оралбек Вилес ағайға, Марат ағайымызға үлкен рахметімді айтамын. Ұлттық құрама капитаны Асланбек Шымбергенов те өзіне артылған міндетті абыроймен алып шықты. Оның да қарсыласы өзбек елінің өкілі Сайджамшит Умаров болды. Өте тартысты өткен кездесуде жерлесіміз 3-2 есебімен жеңіп, мансабында алғаш рет әлем чемпионы атанды. Құрметті қазақ елі, құрметті жанкүйерлер, бүгін финалдық жекпе-жек өткіздім. Аллаға шүкір, Өзбекстан боксшыны жеңдім бір ауыздан. Ал 5-ші жүлдені қоржынға Нұрбек Оралбай салды. Ол шешуші кезеңде қытайлық қандас Тоқтарбек Таңатқанмен жұдырықтасты. Қазақ ұлдары бұған дейін өзара бірнеше мәрте кездескен. Бұл жолы қарсыласын әбден зерттеген Нұрбектің қанжығасы майланды. Бұл мен тоқтамаймыз. Аллағасы үлкен белесер әлі алда. Рахмет қолдауларыңызға. Командалық есепте Өзбекстан 1-ші, Қазақстан 2 үздік үштікті Ресей Федерациясының құрамасы түйіндеді. Ел құрамасының қоржында 5 жүлде бар. Тарих бетіндегі толағай табысымыз қайталанды. 2013 жылы Алматыда өткен әлем біріншілігінде жерлестеріміз 4 алтын алған еді. Айбек Намазбаев, Есенбек Әкімбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ел чемпиондарын марапаттау сәтінде қосылған әнұранға қатысты видео әлеуметтік желіде кең тарап жатыр. Финалдық бәсекенің регламенті бойынша әр елдің жарысқа арналған гимні бір шумақ, бір қайырма болуы тиіс. Алайда әнұран ойнап тұрып үзіліп қалған сәтті қазақ жанкүйерлері гимнді соңына дейін орындап шықты. Ақтөбе облысы жаңа жол кен орындағы өрт кезінде күйіп қалып ауруханаға түскен жұмысшылардың тағы біреуі қайтыс болды. Қалған екеуі ем қабылдап жатыр. Олардың бірі Астанада, екіншісі Ақтөбе облыстық ауруханасында. Естеріңізде болса, CNPC Ақтөбе мұнайгаз акционерлік қоғамының газ өңдеу зауытында алапат өрт болған еді. 4 жұмысшы зардап шекті, өкінішке орай олардың екеуі ауруханада қайтыс болды. Бұл жағдайға қатысты өңірде арнайы комиссия құрылып, мұнай өндірумен айналысатын барлық компанияларда тексеріс жүріп жатыр. Біреуі бізде қалды, қазір жолына қосының жағдайы тұрақтанды. Астанаға аударылған науқастардың біреуі кеше таңда қайтыс болған. 70% денесін күйік шалған, қосымша еші тыныс алу органдарында не болған, күйік шалған. Жалының ортасында қалып қойған ғой. Оралда жылу қазандығында апат болып, жергілікті деңгейде техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Құбыр жарылып, 18 көп қабатты тұрғын үйде 3500 тұтынушы ыстық сусыз қалды. Әкімдік өкілдерінің мәліметінше апат жойылды, бірақ жылу желілері толық жөндеуді қажет етеді. Сол үшін төтенше жағдай жарияланып, қалалық бюджет қорынан 600 миллион теңге қаражат бөлу көзделіп отыр. Әйтпесе бұл үйлер қыста жылусыз қалады. 10 жыл бұрын салынған болат құбырлар әбден шіріген, ескірген. Жоспар бойынша келесі аптадан бастап 42-тің 15-іне дейін 10 шақырымдық жылу желісі жөнделетін болады. Толықтай 18 жүйеде қамтамасыз етін жылу жүйелерін толықтай ауыстыруымыз қажет. Егер ауыстырмасақ, ертең қыстың ортасында, ақпанның ортасында минус 40 ауа райында түгел жылу жүйелері істен шығып, екінші кебір су болмайды. Жұмыстары жүргізу кезінде 18 көп қабатты тұрғын үйлерде ыссы су уақытша болмайды.
Арнайы халқа қызмет көрсету орталығының мамандары шетелдік көліктерді заңсыз тіркеген. Антикор ұйымдасқан топқа қатысты тергеуін аяқтарды. Құзырлы органның мәліметінше олар былтыр қаңтар-мамыр айларында 475 автокөлікті тіркеген. Ол үшін арнайы жүйеге мәліметтерді енгізіп және жойып отырған құжаттарды қолдан жасаған. Антикордың есебінше мемлекетке 1,4 миллиард теңге шығын келді. Барлығы 30 адам күдікке ілініп отыр. Олардың қатарында Астана қаласы нөмір 2-ші арнайы халқа қызмет көрсету орталығының басшысымен 4 полиция қызметкері және делдалдар бар. Сыбайлас жемқорлық үшін сотты болғандардың әрбір төртіншісі ішкі істер органдарының қызметкері. Биылғы 1-90-да 61 адамның ісі сотқа жөнелтілген. Жалпы жыл басынан бері жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен 414 азамат ұсталды. Бұл тізімде Астана қаласы көш бастап тұр. Елордада 64 адам күдікке іліксе, екінші орында Алматы, онда 55 күдікті бар. Үштікті 37 адаммен Түркістан облысы түйіндейді. Сыбайлас жемқорлыққа күдіктілер саны бойынша ең төменгі көрсеткіш Ұлытау мен Абай облыстарында. Әр аймақтан 2 адамнан ұсталды. Павлодар облысында 6, Қызылорда облысында 8 азамат күдікке ілінді. Әкімдіктер кәсіпкерлерге заңсыз салық төлетіп отырған. Бас прокуратура ел бойынша 1600-ден аса заң бұзушылық анықтады. Бизнес өкілдеріне сыртқы маңдайшалар үшін көше жарнамасы ретінде алым белгіленген. Алайда заң бойынша оған ешқандай салық салынбайды. Прокуратураның тексерісінен кейін 12 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. 725 кәсіпкердің құқығы қорғалып, оларға 12 миллион теңге қайтарылды. Түркияда президенттік және парламенттік сайлаудың нақты қорытындысы әлі жарияланған жоқ. Елдің жоғарғы сайлау комитеті шетелде тұратын Түркия азаматтары берген дауыстарды санап жатыр. Қазіргі дейін ел аумағында берілген дауыстардың 99% саналды. Санақ нәтижесінде қазіргі президент Реджеп Тайып Эрдоған 49,4%, ал оның негізгі қарсыласы оппозициялық блоктың жетекшісі Кемал Кылычдароғлы 45%, ал үшінші кандидат Синан оған 0,5% дауыс жинаған. Кандидат Тардың бірде-бірі 50% қамежені бағындыра алмаса, онда сайлаудың екінші туры өтеді. Ол 28 мамырға жоспарланған. Әзірге ел аумағындағы сайлау учаскелерінде 392214 дауыс беру жәшігінің 27-сі ашылған жоқ. Ал шетелден келген 9594 дауыс беру жәшігінің 1529 ашылмады. Осылайша қазірге дейін Түркия аумағында дауыстардың 99%, ал шетелде берілген дауыстардың 84,6% саналды. Мектептерде соңғы қоңырау рәсімі биыл 1-ші маусымда өтеді. Демек, оқу жылы 31-ші мамырда аяқталады. Оқу ағарту министрлігінің дерегінше 172 мыңнан астам түлек, 11-ші сыныпты 288 мыңнан астам түлек, 9-ші сыныпты тәмамдағалы отыр. Мектеп бітірушілердің мемлекеттік емтихандары маусымның 5-і мен 19-ы аралығына жоспарланған. Министрлік соңғы қоңырауға және мұғалімдерге сыйлыққа ақша жинау заңсыз екенін тағы да ескертеді. Педагогикалық этиканы сақтау және сыбайласты құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ата-аналардан іс-шараны өткізуге не болмаса аниматорларды, мерекелік кеш ұйымдастыратын агенттіктерді, жеке студияларды жалдап шақыру үшін қаражат жинауға тыйым салынады. Және де педагогтарға мектеп әкімшіліктеріне сыйлық жасау бойынша ешбір қаражат ата-аналардан басқа жерлерден де жинауға тыйым салынатындығын қатаң түрде министрлік тарапынан жеткіземіз. Аманат Кап 21-ші республикалық пікірсайыс турнирінің жеңімпаздары анықталды. Алматы қаласында өткен турнирге 60 команда қатысты. Ойындардың қорытындысы бойынша арнайы кубокты Қызылорда облысынан келген Аманатқа қиянат жасама фракциясы, күміс жүлдені алматылық Дулат командасы, 3-ші орынды Алматы облысының Әди Шәріпов командасы жеңіп алды. Өз кезегінде Жастар рухы жастар қанатының төрағасы Нұржан Жетпісбаев барша пікірсайысшыларды ауқымды турнирдің аяқталуымен құттықтады. Еліміздің пікірсайыс қозғалысының кіл мықтысын анықтау үшін таза рейтингтік іріктеу жүйесін енгіздік. 18 бен 35 жас аралығында 60 мықты деген команда іріктеліп, осы жерге рейтингісі жоғары пікірсайысшылар келіп жатыр. Яғни өте тартысты, алғашқы іріктеу турларынан бастап, сондай кәсіби деңгейі жоғары ойындарды біз күтудеміз. Әзірге осы, келесі ақпарат топтамасы 20:00-де эфирде жүздескенше әрі қарай ауа райы мәліметі. Армар
ардақтаған студияда Мөлдір Абдрим 16 мамыр сейсенбіге арнаған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн ала бұлтты, Петропавл, Қостанай, Көкшетауда күндіз 19, түнде 4-5 градус жылы болады. Термометр бағаны Павлодарда күндіз 21, түнде 2 градус жылыны көрсет. Қарағандыда көшпелі бұлт шығады, күндіз плюс 21, түнде плюс 4, Жезқазғанда күндіз 19, түнде 14 градус нөлден жоғары болады. Шығыста жауын шашынсыз, сынаппаны Семей мен Өскеменде түнде 2-4, күндіз 19 градусқа дейін көтеріледі. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Оралда ғана күн күркіреп, жаңбыр жауады, күндіз плюс 16, түнде плюс 8, Атырауда күндіз 22, түнде 12 градус жылы болады. Ауа температурасы Ақтөбе мен Ақтауда күндіз плюс 19 градусты, түнде Ақтөбеде 9, Ақтауда 13 градус жылыны көрсетеді. Оңтүстіктің басым бөлігінде жауын жауат, кей жерлерде көшпелі бұлт шығады. Талдықорғанда күндіз 28, түнде 11, Қонаевта күндіз 29, түнде 16 градус нөлден жоғары. Термометр бағаны Қызылордада күндіз 29, түнде 18, Түркістанда күндіз 33, түнде 21, Таразда күндіз 31, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Мегапостерге келсек, Шымкентте күн бұлттанады, Алматыда найзағай ойнап жауын жауы ықтимал. Екі аймақта да күндіз плюс 31 градус, түнде Шымкентте 11, Алматыда 18 градус жылы болады. Астанада жауын шашынсыз, сынаппағанасы түнде 5, күндіз 19 градусқа дейін көтеріледі. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.